Ассалаумағалейкум ағайын. Бағдар жобасының бұл саны үмітпен үрейге толы Украина жеріндегі соғысқа арналады. Біздің тілшілер қан майданға себеп болған жағдай мен соғыс хроникасы туралы деректерді топтастырды. Қымбатты көрермен, біз анығын айтайық, ал бағалау сіздің құзырыңызда. Ендеше бағдардың кезекті санын бастаймыз. Қанды соғыс ергесін, қаптаған жау елгесін. Украина жерінде соғыс өрті тұтанып, ана мен баланы айырған, қарияларға қара қағаз оқытқан аты өшкір соғысқа 1 жыл толды. 2022 жылы әскери операция деп сылтауратқан Ресей президенті бейбіт елдің іргесін сөкті, тыныштығын бұзып, берекесін алды. Бірақ ерге сын болған соғыс жағдайында Украина ерлері саспады. Зеленский мәлімдеме жасап, біз мықтымыз, біз жеңеміз деп ұрандағаны бәріміздің есімізде. Осылайша бүкіл Украина аумағында әскери жағдай жарияланған еді. 2022 жылдың 24 ақпан күні таңертең Украина ақырған арыстанмен бетте-бет келді. Оннан астам қала бомбаланып, Луганск, Донецкке басқыншы елдің бас кесерлері басып кірді. Теріс насихатқа сылқия тойған төңкерісшілер Украинаны бірнеше күн ішінде басып алатынына сенімдеді. Естеріңізде ме? Фашистік Германия КСРО-ға шабуыл жасаған кезде не ойлағаны? Сәйкестік пе? Әрі қарай кеттік. Бейбітшілікті қаласаң, соғысқа деген тәмсіл бар. Бірақ бұл оңай болмай шықты. Наурыз айы Украина сарбаздарына айтарлықтай қиындық тудырды. Бұл уақытта елдегі ең ірі атом энергия станциясы Мариуполь, Запорожье өңірлері толықтай Ресей бақылауына өтті. Мұздай қаруланып келген соғысқұмар елдің есерлері жаз айына дейін қарқынын жоғалтпады. Қыркүйек айы қанды шайқастарға толы еді. Бұл кезде украиндар әлем жұртшылығының қамқорына бөленіп, өзгеше күш алды. Ең алғаш жау қолындағы Харков өңірі азат етілді. Жеңілістің кермек дәмін татқан ресейлік сарбаздар кері шегінумен болды. Қызық пен қиындық енді басталған еді. Амал айласы таусылуға таяған Ресей президенті Владимир Путин елде мобилизация жариялады. Ресей Федерациясы қорғаныс министрі Сергей Шойгу тек запастағы әскерилер, бұрын қарулы күштерде қызмет атқарған солдаттар, әскери мамандықтарды игергендер ғана соғысқа алынатын мәлімдеді. Шамамен 300 мың адам шақырылатынын айтқан Шойгудың бұл шатпағына ресейлік сарапшылар сенбеді. Себебі Шойгу айтқан ақпарат Кремль сайтында жарияланған жарлықта жоқ еді. Бұл жерде бір гәп бар секілді. Сондай-ақ бұл жарлықтың 7-ші бабы құпияландырылып жариялауға тыйым салынған. Госдума шұғыл заң қабылдап, әскери қашқындарға 10 жыл соттау жазасын енгізді. Бұл жаза Қазақстанға, яғни бізге жағымсыз жаңалық болды. Себебі Ресеймен шекарада шеті көрінбейтін кезек қалыптасқан еді. Елін қорғаудан бас тартқан ерлер мен демократия сүйгіш босқындар жаяулатып Қазақстанға бас сұғуға тырысты. Қамкөңіл елдің бұқарасын біздің кейбір отандастарымыз жылы қабылдады. Жылы қабылдағаны сонша, жылы орында отырған отандасын 10 есе көп ақша берген шетел азаматына айырбастауға дайын болды. Қыркүйек қазан айларында қара суықта дірдектеп үй іздеген қазақтар, сенделген студенттердің қарасы көбейді. Осылайша үйді жалға беріп күн көретін кісілер елде жоқ бәлені бастаған еді. Үйдің ақысын 2-3 есеге көбейтіп төлей алмасаң тайып тұр деген тоғышыларды көз көрді. Амал не? Ар намыстан табысты жоғары қоятын қазағыңа не дерсің? Бірінші өзіңе қыл, қалғанын досыңа қыл деуші еді. Бірақ
бұндай тәмсіл монополистердің миына кіріп шықпайтындай көрінді бізге. Енді кейінгі жаңалықтар туралы баяндайық. ақш президенті Джозеф Байден Украинадағы соғыстың бір жылдығы қарсаңында Киевке табан тіреді. Зеленский телеграм арнасында Джо Байден, Киевке қош келдіңіз. Сіздің сапарыңыз Украина халқына өте үлкен қолдау деп алғысын айтты. Енді мәртебелі Байден не үшін келді дейсіздер ғой? Айтайық. Ақ үй басшысы бұл сапары арқылы демократияны Украинаның аумақтық тұтастығы мен тәуелсіздігін толық қолдайтын көрсеткіміз келді деп ағынан жарылды. Демек, ақш Украинаға демеу беруін тоқтатпайды. Бұл сапар Украина халқы мен бейбітсүйгіш жұртшылық үшін жағымды жаңалық еді. Жері кең байтақ, көңілі даладай қазақ, бейбітшіл халық. Санымыз аз болса да, жер қайыстырар қолы бар арам ниетті қолбасшылар қазақ даласында көңілі күйінде қалған. Құндылықтардың орны ауысып, кесе толы шай секілді теңселіп тұрған алма ғайып заманда соғыстың зардабы кез келген елдің қабырғасын қайыстырады. Атом бомбасына қарсы болған кез келген текетірестің бейбіт жолмен шешілуін қалайтын жылы ұямызда соғыстан сақтасын. Батыр елдің ұрпағы мен сұңғыла саясаткерлер тұрғанда бізге мұндай қауіп төнбейді деп ойлаймыз. Ағайын аман, ел іргесі тыныш болсын. Жақсылық Зейнешев, жақсылықта жолыққанша ғай.